Ya, қадыр менде телекөрмен хабар арнасындамыз. Бұл ұйқым келмейді, тікелей эфирдеміз. Бізге хабарласыңыздар және бүгін бізде қонақта сатираның сұлулары, әзілдің әдемі әйелдері. Қымбатты телекөрмен, актриса, әнші, еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Гүлбаушан Тілеубекова және Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты, әнші, актриса Қарагөз Тілеубекова. Әнші, актриса дедім. Әнші деді. Неге народный артист деп айтпадыңыз? Халық артисі. Болды, болды, жаңа өтіп кетті жоқ. Халық артисі, құрмет орденінің иегері. Енді сол бір тамашамен Бауыржан шоуды енді сіздер келгеннен кейін айтпасақ болмайды. Үйде отбасында бір текетірес бола ма? Сол күнде болды ма текетірес? Сен Бауыржан шоусың, сен тамашасың, мен мықтымын, сен оңай емессің деген сияқты. Екі театрдың енді не? Екеуі де мықты театр. Мен вообще негіз өтірік айтпаймын. Сондықтан мен айтайын. Ондай болған жоқ. Бірақ мен кейде бір сөйлесіп отырған кезде айтам кемшіліктерін. Сендер созып кеттіңдер, театрализованный болып кетті, жеңіл болу керек эстрада деген. Эстрада легкий жанр деп айтады, бірақ ол өте қиын ойнауға деп айтам. Жоқ. Кейде оған келіспеймін деп. Ал кеттік, кетіп басайық. Ондай болғанда жоқ бізде. Біз онда біздің тамашадан баяғыдан келе жатқан, біз мысалға Бауыржан шоу сияқты 20 минут спектакль ойнамаймыз миниатюралы. Біз 7-ақ минутта. Иә, мен білемін осыны. 7 минутта басы бар, ортасы бар, аяғы бар дүниені көрсетеміз. Нақтылы көрсетеміз. Бастап кетті. Міне. Сіз не дейсіңді? Иә, мен айтам, мен тамашаны мақтаймын. А, сөйтіп айт, бәсе, бәсе. Біздің артымыздан өкшемізді басып келе жатқан сіңілдеріміз қанша деген солай ғой енді. Иә, жоқ, ол жақсы бәрі. Просто профессионалдық түрде әркімнің өзінің мнениесі болады. Сондықтан да мен айтам, кейбір жерде осындай болып кетеді. Артық жерлерін кішкене компаговать ету керек. Енді Бауыржан шоудың стилі кішкене сәл өзгешелеу. Тамашаға қарағанда. Оны мен тамаша бөлек жаман деп айт. Бәріміз бір қазанда жатқан қалжыңмен айналысып отырмыз. Айтып отырмыз ғой, бірақ дегенмен ол қара шаңырақ тамаша. Өзінше бір дүние. Біздікі ол басқаша кейіннен шыққан, бірақ сол тамашадан шыққан, Бауыржан Ибрагимовтен шыққаннан кейін ол сол школаны алып келеді. Бірақ соны өзгертеді. Сол тамашаны алып кетпейді ғой. Копировать етпейді ғой. Ол өзгеріс. Бауыржан шоудан шыққан балалар өзінше өзгертеді. Одан кейін шыққандар балалар болады ғой. Сонда бәрі бір-біріне ұқсас. Сондықтан да мен әрқашан да көргім келетіні әрқашан өсіп отыру керек. Жаңағыдай өнер адамы. Жан жақты болу керек. Ол сөйлеу де білу керек, күлу де білу керек. Өлеңді айту білу керек. Жан жақты спортсмен. Спортсмен де болу керек. Қазір бұрынғы біздің кезімізде жаңа тіл біл деген жоқ. Мен мысалы қазір өкінетін тіл білмейтін, ағылшынша білмейтін. Әйтпесе мен жаңа самолетте келе жатамыз, жаңада басқа жақта келе жатқан кезде мына шетелдің адамдары менімен сөйлескісі келеді. Мен сонда мақау болып қаламын олардың қасында. Әттең ай тіл білмеймін деймін. Әйтпесе бағанағы шаруа ғой сол. Бағанағы шаруа ғой. Сол. Қай шаруа? Экспортталу жа. Сердце говорит, язык не разрешает деп келе жатамын да сөйтіп. Тілмен байланып қаламын сөйтіп. Сердцеңіз говорит болып тұрады бірақ. Сердце говорит болып тұрады. Бірақ язык не разрешает деп ананы әйтеуір жестпен бірдеңемен түсіндіремін. Бірақ көп ұсыныстар келеді. Жаңағы тіл. Осыны үйренейін десем, әйтеуір той басталып кетеді, тағы да бір съемкалар басталып кетеді, тағы да күйбің тірлік, сөйтіп қарасаң, жан жағын қарасаң, уақыт та келіп қалды. Сонда ойлаймыз, біз енді мен өзім кейбірде әй қойшы дей салатын болатынмын кейін кезде. Әй қойшы, оны үйренген не істейміз жоқ. Шетелге барып тұрмайсың дейді. А мүмкін, мүмкін кім біледі? Кім біледі? Мен ертең кетіп қалуым мүмкін ғой. Е, айтпайсың ба Турцияға шақырып жатқаныңды? Оны айтуға болмайды. А, болмайды ғой. А, құпия ғой. Осынаны құпия. Құпия сақтай алмай ма осы? Қорған сақтай алмайды ғой. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бізге хабарласыңыздар. Неге десеңіздер, ең үздік сұрақ қойған көрерменге хабар арнасы ұсынған міне осындай керемет сый бар. Бұны көрсетіп өтейін тікелей эфирде. Бұл арнайы термос. Өзі керемет термос және қазіргі уақытқа арналған осындай керемет қол шатыр. Біз қазір сәтте бізге хабарласқан көрермен бар екен. Иә. Алло? Бар ма? А, жақсы.
Я, қымбатты телекөрмен, байланысыңыздар нөмір көрсетіліп тұр. Үздік сұрақ қойған көрерменге біздің сыйымызды айтып өттік. Енді түсірілім демекші, кино демекші, телехикая демекші, сіздерді көрермендер көп іздейді, сұрайды, бізге де жазады. Осы бағытта біз де сұрастырып білдік режиссерлерден, бірақ олардың жауаптары, ол кісілер киноға болмаса ұсынысқа өте талғампаз келеді, бағалар қымбат деген комментарий айтты. Осы қаншалықты рас сіздерден пікір болса? Оны мен өз басым айтам, ол рас. Өйткені жаңадай былай айттық, былай қазақша жалпақ тілге айтқан кезде ата сақалымыз уже келді. Кешегі шығып 18-20 жастағы қыздар емеспіз. Күнде қазір енді жүргіретінде кейде белің ауырады, кейде жаңағыдай аяғың ауырады, кейде басың ауырады демекші. Біз өзіміздің еңбекті бағалау керек. Бұрын біз еңбек істедік. Енді біздің атымыз бізге істеу керек. Деген қағидамен. Сонген әр нәрсені мен айтам. Әр нәрсен. Сіз маған жұмыс істеуге, мысалы үйім тазалауға адам келсе, мен оның еңбегіне қарай ақша беремін ғой. Сол сияқты еңбек бағалану керек. Өнер бағалану керек. Өнер бағалану керек. Сондықтан да мен оны жаңағыдай кішкентай ғана бір жүгіріп кел, барып келдіге, шауып келге, мен алмастырғым келмейді. Дұрыс. Және енді сіздерінде аудиторияларыңыз бар. Сонген мен өзім ойлайым, қазақ халқы, өзіміздің өнер сүйер қауым, бізді ұмытқан жоқ. Мен қай жерде кетіп барсам, кейде очки тағып аламын, кейде болады, қош келгенсің, кейбірде боянғым келмейді. Мына боянғаннан әбден шаршайсың ғой. Бетің де шаршай. Соның өзінде жаңа суретке түсіп жатады. Кейбіреулер ренжіп қалады. Суретке түспей жатсыз деп. Өйткені неден? Ертең ол неге ақпаратқа кетіп қалса, ойбай, мынау жүнжіп кетіпті деген сөздер айтылады. Айтылады. Бізге айтылады. Айтады ондайдың бәрі. От иголочки тұру керек қой сен халқың алдында сені үйреніп қалған. Мен үйге барған кезде шашымды бүйтіп жинап гүлбаушан сияқты барсам, менің кішкентай мына нелеріміз ғой, племянницаларым айтады, түріңіз біртүрлі дейді. Олар әбден менің шашым бүйтіп үйреніп қалған. Сүнгі мен айтамын да, енді сіздердің алдарыңа келген кезде көбінесе осы прическамен, осы шаш үлгісімен. Өйткені маған шаш былай еткен жараспайды. Неге жарасып тұр анда? Жарасып тұр ма? Қараңызшы, жарасып тұр. Ол жерде енді. Мынау қай жыл? Білмеймін қазір. Жарасқан шығар, ол жерде арығырақ. Сіз не дейсіз, Гүлбаушан ханым? Сіз айтыңызшы пікіріңіз. Енді өнер адам болғаннан кейін әр кезде әдемі болып жүру керек қой. Үйде жүрсең де, түзде жүрсең де, барлық жерде саған бәрі қарап отырады. Болады енді кейбірде, енді адам баласы болғаннан кейін кеңінен кейбірде болады ғой. Басында шашынып, үйсе салып, жүре салып. Мен бояусыз жүрген жақсы көрем. Мен өзім үйде жүрсем де боянып алып жүрем. Мен өзім привычкам солай. Таңертеңсін тұрдым, пісмілә деп, барып жуынып, боянып алып жүрмесе мен жүре алмаймын. Бір нәрсе жетіспей тұрады маған. Таңертең үйіне барсам, қабылықпен жүрем. Қабылықпен жүрем, тақ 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 қабылықпен жүрем. Әлі күнге дейін солай, әлі күнге дейін. Мен олай жүргім келмейді. Мен колешті аласап кие салғанды. Өзім солай. Бірақ халат кимеймін мен. Мен спортивный жүремін да. И анандай краскасы жүрген жақсы көремін. Бір рахат. Шынайы. Шынайы. Жоқ, мен баттастырып, мен сондай бір баттастырған бетімде түк жоқ, дәнеңе де жоқ. Бірақ сәл де болса бүйтіп макияж жасап, жүрмесем жүре алмаймын. Ол өзімде менде баяғыдан профессиональный ауру дейді ғой, сондай өзім. Өзім жақсы көремін. Фобия деп қойсаң. Жоқ, дұрыс, екеуіңізге де келсем, негізі Гүлбаушан ханымның айтып отқанында дұрыс. Неге екенін айтайын, өйткені әйел адамы қай жерде жүрсе де, жоқ, әйел адамы қай жерде жүрсе де, әдемі болып жүру керек. Туфли киіп, боянып, ал сіз болсаңыз, әйел адамы кішкене натуральны болып жүру керек деген сияқты ғой. Ес тақылдатып атқанда, шаш-шаш дейсің да кейесің ғой. Сіздер қандай болсаңыздар да әдемісіз, Зарина, Қарагөз ханым, Гүлбаушан ханым. Сіздер әрдайым сұлусыздар. Әйелдер деген сұлу ғой енді. Телевизордан күшті болып, әдемі болып отырсыз. Гүлбаушан ханым, сіз жеке бенефис дайындап жатыр дейді ғой. Жеке шығармасыз көтекші, ол не болады? Енді менде бір кішкене біраз жағдайлар болып қалды өзімде. Семейный жағдайлар дейді ғой енді. Ол енді айтқым да келмейді енді. Өз көңіл күйімізді бұзғым келмейді. Бірақ сондай өзімізде өмірімізде бір кішкене қиыншылықтар болды. Өмірден бауырым қайтыс болды, соны мен кішкене мен тоқтап қалдым. Енді алдыға ұмтыламыз, тірі адам тіршілігін жасайды. Енді өзімнің бір үлкен юбилейный шығармашылығымды берейін деп отырмын, Алла қосса. Осы
bir жылдың ішінде, екі жылдың ішінде спонсорлар болса деймін. Бірақ әлі спонсорлармен хабарласқаным жоқ. Спонсорға дейші, спонсор деген атымен жоқ баяғыда. Жоқ, олады неге болмайды? Жоқ деп айтасың. Мен жоқ деп айтасың, достарым бар. Менің Құдайға шүкір, жақсы жолдастарым бар. Мықты жолдастарым бар. Маған әрқашанда қол ұшын беретін адал достарым бар. Спонсор жасайтын. Қымбатты телекөрермен.